Урал қаласында тұңғыш рет өткізілген «Алтын домбыра» республикалық ақындар айтысы аяқталды. Танымал қаламгер, халықаралық айтыс ақындары мен жыршы термешілер одағының төрағасы Жүрсін Ерман жүргізген дүбірлі доданың екінші айналымында 10 ақын өнер көрсетті. Екі күн бойы сөз өнерінің саңлақтарына ыстық ықыласын аямаған ақжайықтықтар мәдениеті жоғары әрі талғампаз тыңдарман екенін танытты. Тарқатып айтайық. Сөз бәйгесінің көрігін қыздырған 20 ақын екі күн бойы Атыраудан Алтайға дейінгі ұлы даланы қайта жаңғыртты. Сахна төрінде орамды ой, салмақты сөз айтылды. Ақындар еліміздің жеткен жетістіктерін жырлап қана қоймай, қоғамдағы түрлі түйткілді де қаузады. Халықтың көкейіндегі мәселелерді дөп басты. Әрине, туған жердің намысын қорғаған Жансая Мусина, Талғат Мықи, Бауыржан Шермеденұлына бұл дода оңайға түспегені рас. Оның үстіне қонаққа деген құрмет ерекше екендігі де байқалып тұрды. Алтын домбыра айтысы оған дейін ылғи Алматы қаласында, Астанада, Нұрсұлтан қаласында өтіп келіп еді. Биыл айтыстың қолдаушысы, дем берушісі Нұр Отан партиясының бастауыменен былтырғы жылдың жеңімпазы Шайықтың Батырқызы Жансаяның еліне кеп алтын домбыраның тұрған жанына өткізу жөнінде шешім қабылданды. Мың да бір рахмет. Бұл идеяны қолдаған Бауыржан Қадырғалиұлы Байбек партия төрағасының бірінші орынбасары. Бүгін өкілі де келіп отыр, партияның хатшысы Абидулла Абдуллаұлы осында келіп өздеріңізбен бірге айтыс тамашалап отыр. Аламанның қорытындысында бірінші орын әрі айтыс ақтаңгер атағы Мұхтар Ниязовқа бұйырды. Жансая Мусина мен алматылық Қазірет Бердіхан екінші, арқалықтық Айбек Қалиев пен қарағандылық Өміржан Көппосынып үшінші орынға лайық деп танылды. Елордалық Әсем Ережеқызы мен алматылық айтыскер Қанат Мырзахан арнайы жүлде иегерлер атанды. Айтыс жанашыры меценат Дулат Тасекеев ақын Бауыржан Шермеденұлына бір жылдық стипендия тағайындаса, қарағандылық ақын Дидар Қамиевке ат мінгізді. Жүлдесіз қалған басқа ақындарға да шабыттандыру сыйлықтары табыс етілді. Мұхтар Ниязов пен суперфиналда тең түскен Рүстем Қайыртайұлы бас жүлдені олжалап алтын домбыра иегері атанды. Әрі 4 миллион теңге ақшалай сыйлыққа ие болды. Алдағы жыл Абай Құнанбаевтың туғанына 175 жыл. Осыған орай бас жүлде ұлы ақынның жеріне жетіп алтын домбыра Семей төрінде тұратын болды. Біз ырымдап ақылдаса келе маған тірелді, өйткені екеуі де бір қатар 90 балл алды. Абайдың аруақ жұбанының елінен келесі жылы Абайдың 175 жылдығында анау Абайдың төрінде алтын домбыра тұрса бүкіл қазаққа жараспай ма? Сол Абай атамыздың аруағы үшін сол жаққа жібердік. Келер жылы Абайдың тойы емес пе? Өмірден өтіп кетті шер құсадан. Әкең сенің қайырдайға емес Рүстем, атаң Абай үшін де берді саған. Ішімнен арнап тұрдым дұғаңды жай. Сақтай біл домбырадай мұраңды бай. Әкеңнің баласы емес Абай айтқан, атаңның баласы бол. Бұдан былай алтын адам табылған Алтайдасың, көздерің сенім оты жалт ойнасын. Екеуміз қатар дос боп жүреміз ғой, сенім туы ортада жан таймасын. Іштеріңізде Мұхтар деп айқайлаған ағайындар қуаныштан пай пайласын. Ортамызды бөлмесін қу дүние, ортақ көк туымызда жан таймасын. Рүстем Мұхтар деп емес бүкіл қазақ береке бірлік деп тек айқайласын. Рахмет. Маңдайымыздағы терді көріп тұрсыздар. Еңбектің тері осы тарыдай жетістікке жетсем артымда таудай еңбегім тұр деп есептеймін. Қазақтың қара сөзін қашанда қаймағын ішіп қызыл тілімізбен қорбасын балқытуға тырысып айналып кетейін алталашымның қазағымның қара сөзінің қадір қасиеті деп білем осы жетістігімді. Жайық жұртшылығы астарлы сөзді, түйінді сөзді, сыйымды сөзді, жалпы қазақ қара тілінің қасиетін біледі. Нел, сондықтан тыңдарманның талғамы өте биік. Сол тыңдарманның биік талғамының арқасында айтыстың биік болуы деп есептейміз. Жүлделерді облыс әкімі Ғали Есқайып, Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт вице-министрі Нұрғиса Дәуешев, Нұр Отан партиясының хатшысы Ғабидолла Оспанқұлов және айтыстың марғасқалары тапсырды. Өңір басшысы аламан айтыстың ойдағыдай өткендігін айтып, ақындарға алғысын жеткізді. Ал қадірменді жерлестер, енді сіздердің аттарыңыздан біздің қонақтарымызға, ақындарымызға, мына қазылар алқасына, Жүрсін ағамызға көп рахмет айтамын. Енді өте керемет өтті, нағыз өнер жарысы, сөз барымтасы болды. Көп-көп рахмет сіздерге. Енді келесі айтысқа дейін. Рахмет. Жоғары деңгейде ұйымдастырылған аламанда жайық жұртшылығы айтыстың жаңа биігін көріп тарқасты. Бұл сахнадан төгілген сөз көкейде ұзақ сақталар нағыз көркем айтыс болды.